шәкірттерінің атынан екі адамға сөз берейін. Бұрын қалған естеліктерді жайлап өздеріңіз айта беріңіздер. Мынау физика математика факультетінің 80-жылдары түлектері, академиядан оқып жүрген кісілер, сосын ол Алматыдан келіп отырған мектептегі шәкірттер отыр екен. Ол кісі естелік айтсын, сосын апайға сөз берсе. Өткен жұмыстың уақыты, жаңағы сосын қалған естелікті кешке дастархан басында айтасыздар. Қарсылмайсыздар ба? Бауыржан Тәрмағамбетұлы бірікшілік жоғарылату институтының директоры. Ол тек қана механикалық түрде өтеріп жатыр. Стенде дегеніміз бар, бұны айдан кейінгі жалпы Қазақстандық президент Қазақстан дегенмен оның ішінде бар. Бұл жақта жылға келген институтқа сіңген мәнге не деген белген баға деп қаламыз, қарауымыз керекпіз. Тәжірибені әлбет еш деген сөз бар. Әлбет еш деген сөз бар. Уақыттың бар болуы уақиғалардың әр кезде өтуіне байланысты. Жалпы әлемдегі құдірет болсын, уақытымыз бар. Сондықтан да сонда әр жұмыстан минутымызға секундымызды өткізуді пайдаланып жүрміз. Кішкене уақыт алмауымыз керекпіз. Классик ақындарында деген сөз бар. Адам келген өмір жол ешкімге де іздемес, жолмен көшкен келгеннің алды артып іздемес дейді. Сол қазір алла өсектеген уақыт қанша ұрпақтар болса өзілген мынау адамдардан қалған адамдар болса сол секілді ағамызға осыны өткен бірлікті, бірақ мәселе бәріміз өтеміз, мәселе сол артымызға қандай із қалдырды деген сұрақ. Олар Грузия елінде бар екен. Ол 80 жас салынды, 80 жас құлыптасында 80 жасты жазылды дейді. Пәленшілік құлыптың пәленшілік дейін ұлыс деп. Бірақ айтады екен, пәленшілік құлыптың пәленшілік өмірден тұр, бірақ бұл кісі 30 жыл жасы болса қайтыс болды дейді. Неге десе, өмірде жасақ қалдырған кезіне байланысты. Жасы деп сондай ағамыз бізге түскен кезінде дәрістерді бағытта айтады. Сондағы ерекше өте мәдениетті барынша қарапайым. Ал кім қарапайым болады? Ол білімді адам қарапайым болады. Ол өзінің білімімен, өзінің парасатымен сыртты өзі қарады. Сондықтан біз кішкентай мектепте өтіп келген елден келген балдармыз. Сол ағай осы өмірлер 350 жыл өткен болса, неше деген сол. Кірген 50 жыл. Кіргенде сол басталған бойда сол бәрін бастап отырып тұрады. Құлағы қанша қиын квантовый механиканың мысалы оптикаға бұрылса сол барынша қызықтыңайтпыз сұрақтарымыз қоятын болса үйірмейтін болса шаршап тұрып уақытымыз жоқ барынша түсіндіретін былай былай болатын сол сен таланттардан барлық жаңа талант болатыны рас қой осы жаңағы спортқа да қатысатын ұстаздар арасында спартакиад болатын волейбол жақсы ойнайды адам оның көп сайысына қатысатын шахматқа қатысатын өнерге қатысатын мына факультетте ол жастар бар ол кезде бір үлкен бір республикалық деңгейде фестивальдарда әкен емес сонда өзі сол студенттердің дайындығы бар сондай ақыл үшін жалпы адам еншілігі өте мол болатын үлкен өмірді көрген қиыншылық қой деген оның басты сосын мына жерде гүлшат отыр біз мектебінде оқыдық гүлшат астана қорда бірге қорғауына байланыс келгенізде сондықтан бұл үлкен оқиға мынау ұлттық университетінің ақиқатымыз тек қана осы жинап оларды шақырыпжатқан жоқ кеше сентябрьдің ғылыми жобасы болды мұғалімдердің ғылыми жобасы үлкен іс шара мына газетке келген мақаланы құртыс ағамыз жазған апайдыңбойынша сондықтан осы жалғаса берсін дейміз апай осылай балдарды басқарып әулетті басқарып жүрмеңіз немерелеріміз шеберлеріміз ішінен ағайымыз болып болатын мықты физикалық мықты математикалық мықты философтар шыға берсін ең бастысы мәселе дін емес ең бастысы мәселе ол үлкен адам болу мен бір мақалымды жазып едім жылдар өткен сайын өткен өмір жайлы
үлкен өмір жолында табыс жолтырған жақсы жаны жайсаң, жақсы жандар жайлы ойлау тілей беремін. Және де уақыт өткен сайын ішкі жан дүниеңізде олардың жарқын бейнесі сан қырларынан сәуле шашып нұр төгіп тұратын жақын секілді жарқырар үстіне жарқырай беремін деп жаздым. Сондықтан абайдың кезінде қасында тәлім тәрбие алдық. Жылдар өткен сайын ол кісілер онан сайын жарқырап біздің кеудемізде жарамызда. Алматыдан әлде келіп отырмын. Иә, мектепте ағай жүтелер қауымында мектепте өзінің өмірі жаңа ісін бастаған. Сол Алматыдан әлде деп келіп отыр Сайдыбаев Рахымжан болып өрген. Иә, мектепте сұрақ берген сәт Алматыдан Сайдыбаев бастаған. Ағасы. Өздерің арқасында ауызды көріп бала кезіндегі өмірдің бәрін көрдім мен өмірдің. Бүгінгі күннің кейіп кетіп құдай берген жаңа біргеміз іштеп біз танысамыз. Өйткені бұл кісі осы университет өзі институт бітіріп ауылға кеткенде орта мектепке мұғалім болып кірді. Сонда онда орыс тілінде оқитын класстар болады. Бұл жерде жалпы ауыл сондай құранды интернационалды ауыл болды. Сонан кейін мектепте солай. Енді ол жерде ол орыс мектебінде орыс тілді мұғалімдер береді. Біз сол төртінші класстан бардық. Сапаркүл екеуміз сол төртінші сол орыс класына шешемізді апарып берді. Содан жетінші класқа дейін біз орыс тілді мұғалімдерден тәлім алдық. Ол мұғалімдердің барлығына рахметімізді айтамыз. Солардан еңбектерін өз шартты ұмытпаймыз. Бірақ бұл жетінші класқа келгенде ең бірінші рет класқа ұзын бойлы аққұба кісі келді. Шаршы бері. Шаршы бері қолдарына түсіп тұрады. Сөйтіп бізге Құдай берген жаңа Бергенович деп танысты. Одан 60 жыл болды. Содан бізге алғаш рет физикадан сабақ берді, одан кейін математикадан сабақ берді. Енді сол уақытқа дейін мына 45 минут сабақ қашан бітеді деп отыратын бала, бірақ сол кісінің сабағына мен өз басым құмар болдым. Өйткені таза орыс тілінде әдеби тілінде нақты сөздермен физиканың түрлі түрлі түсініктері бар. Соны айтқанда тез ұға қоясың, түсіне қоясың. Ол кезде көп көрнекті құралдар болмайды, қолмен физиканы айтқанның өзіне түсініктері. Содан кейін математикада да солай болды. Қандай бір қиын сұрақтар болмасын, соның бәрін талдап жай формаларын келтіріп соның бәрін қолды. Сондай мен өзіме ол кісінің білімге деген құштарлығымды оятқан сол кісі болады. Сонда сол кісіден алған жаңағы бағытыңызды кейін оқуға түсуге де мамандық болғанда да кейін өмірде де ол кісімен көп жақындасып қалдық. Соған мамандық өзіме азық болды. Сосын ол кісі тек жаңағы 45 минутте белгілі бір пәннің белгілі бір жаңағы заңдылығын беріп қана қоймады. Ол кісі оқушыларымен басқа уақытта да уақыттың жай өткізбеуіне күш жалтырды. Сонда мына Виктор Инерлер өткізетін математикада, физикада сол жылдары жаңағы жер серігі ұшып космосқа адам ұшып жатқан кезі ғой енді. Сонда әрімнің
сонда сенен ол оятып, ол соған байланысы бейт тарейінден мұтырмында. Сонда ойлан бар, ол кісенде 45 мүмкін сағанын беріп, айлығынан кетемесе ол шықынды. Дәлінді көйінді ғой. Сонда да ол кісінің сол мұна жас бағдарға жалпы тәрбие беру мақсаты болды. Сол біздеріне есімде бар, бір күндері жаңағы күн тұтылды. Оны әнде әртүрлі түсіндіреді ғой жаңағы әйнекті қарары бар жүріп жүргені түсіндіргенде ол кісі соны білді ме алдын ала дайындалып мектептің ішкі қораптың ішінде макет жасап сол қандай құбылыс табиғатта соны мына ол кісілерге жинап алып көрсетті. Оны жасамаса да оған ешкім ештеңе демейді. Жаңа міне балдардың көзін ашып дүнияны қыздарды биге үйреткен мына олимпиадаға барып аудандық бірінші орынды сонда жеңіп алды. Сол оған да біздің көзімізді ашқан сол ағамыз болатын. Сол 61 жылы осы екі сенер төрін артта көшіп кетті. Мына комсомолға барып тұрды, ол кісі осы жерге келді. Содан кейін жалпы байланысымыз ол кісінің соңғы күніне дейін үзілмеді. Қадам болдық саған дейді. Бұл үшінің бойындағы мына аристократизм қайта келді. Атасына келдім, шешесіне келдім. Бір адамның бойына мына табиғат әсерін сезіне бере алмайды. Өмірдің табиғатын талдаушылар бұл кісінің өмір жолын мына физикаға арнады. Егер де бұл кісі қадірлікке, егер басқа салаға арнаса да нәтижесі осылай болады деп өзім сенемін. Сондықтан бұл өмірде осындай мен өмір жолында нәтижесін аға болған қуаныштымын. Қазір енді семьясы қалай болса да қатысып тұрамыз. Сондықтан осы өмір жолында осындай кісімен кездестіргеніне мен жаратқанға шүкір. Естеліктер Эдисон орыс тілінде жазған. Оның себебі былай. Бұл кісілерді мен көп жаңағы нелерін біледі, тайындыларын біледі. Үлкен алғашқы өзінің сезімі Шолпан орысша айтысын келтірген екен. Сондықтан мен де өзімнің ықыласымды құдайға беремін. Рахмет аға.